Биыл қызылордалық диқандар 9000 гектарға дән себеді. Оның ішінде негізгі дақыл күріштің көлемі 3610 гектарды құрайды. Бүгін қалалық мәслихат депутаттары егіс басында болып, көктемгі дала жұмыстарымен танысты. Содан соң арнайы жиын өткізіп, агросаладағы өзекті мәселелерді талқылады. Алдымен қалалық мәслихаттың ауыл шаруашылығы, жер және экология мәселелері жөніндегі тұрақты комиссия мүшелері Қарауылтөбе ауылындағы егіс алқабында болды. Мұнда Абырай Жақаев атындағы Қазақ күріш ғылыми зерттеу институты 1173 гектарға ауыл шаруашылығы дақылдарын орналастыруды жоспарлап отыр. Оның ішінде күріштің көлемі 800 гектарды құрайды. Ғылыми зерттеу институтының бағыты екі бағытқа бөлінеді. Бірінші мына өндірістік бағыт. Біз өндірістік бағытқа биыл күріштің лидер және сырсылуы, енді басым бағыттарды осыған ғана береміз. Өздеріңізге белгілі, мынау Вьетнамнан бізге сорттар келіп жатыр. Мынау Алматыдағы институт ботаники және биотехнология, өсімдіктер биотехнологиясы институтында сорттар келіп жатыр. Олардың барлығын біз осы жерде сынақтан өткізіп, келешек біздің осы топырақ климаттық жағдайымызға бейімделген сорттарды іріктейміз де, егер де олардың келешекте перспективасы жақсы болатын болса, өздерін жақсы көрсетсе, біз оларды келешек көбейту питомниктері арқылы тазартып, өндіріске енгізетін боламыз. Қазір қаладағы егінмен айналысатын барлық шаруашылық көктемгі дала жұмыстарын жүргізуде. Оларға 479 тонна арзандатылған дизель отыны бөлінген. Қызылорда Сушар өндірістік учаскесінің басшысы, облыстық мәслихат депутаты Жорабек Нұрымбетов егін маусымында шаруалар тіршілік нәрінен тапшылық көрмеуі қажет деді. Өйткені аяқ су мәселесі әлі де өзекті. Қазір шардада қалып тұрған 4-9 миллиард. Мына Көксарайда жиналған су 1760 миллион ақ. Сондықтан биыл судың тапшылығын көретініміз анық. Былтырдан артық болмайды кем болмаса. Сондықтан онда қазірден бастап сол егетін азаматтар суға тиімді жерге, сосын мына егістік жерге, мына жайымдық емес егістік жерге су егуге бейімделу керек. Жалпы көктемгі дала жұмыстары аптаның соңында аяқталады деп күтілуде. Сөйтіп диқандар жерге дән тастамақ. Сондай ақ тұрғындарға бау бақша үшін қосымша 70 гектар жер телімін дайындау жоспарланып отыр. Қозы көрікпеш Жастар ауылы, Санжар Мансұр, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.